Бүгін жас мамандарға алғашқы медициналық көмек көрсетудің жолдары таныстырылды. Жедел жәрдем фельдшерлері өкпеге жасанды тыныш жасау тәсілдерін көрсетті. Сонымен қатар қанды тоқтату, тоқырғанда көмек көрсету жолдары айтылды. Ал төтенше жағдайлар департаментінің мамандары қауіпсіздік ережелерін түсіндірді. Енді алдағы уақытта педагогтар үйренгенін шәкірттермен бөліседі. Дәл осыны шалқайтып, оны ары қарай итеріп, мына жаққа дейін жедел жәрдем келгенге дейін қандай көмек көрсету керектігін ауызша және практика жүзінде көрсетіп, одан кейін төтенше жағдайлар департаментінің өкілі зілзала кезінде немесе апаттық жағдайлар кезінде қандай шаралар қолдану керек немесе қайда жиналу керек орындарын көрсетіп түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Бұл өте маңызды деп ойлаймын. Неге біз именно жас мамандар жинап отырық? Жас мамандар бізде жастармен, студенттермен, жаңағы мектеп оқушыларымен жұмыс жасағандықтан оларға міндетті түрде түрлі жағдайда жедел көмек көрсету олардың міндеті, яғни мұғалімдердің.